Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Алдағы сенбі күні Алматыда үлкен профи бокс кеші өтеді. Кештің басты жекпе-жектерінде қазақ жанкүйерлерінің сүйіктісіне айналған қос профиіміз бақ сынайды. Батыр Жүкембаев пен Садриддин Ахмедов. Батыр үшін бұл еліміздегі алғашқы профи бокс болмақ. Ал Ахмедов бұған дейін де туған жерде фанаттарының жеңістерімен қуантқан болатын. Десе де бұл жігіттердің елдегі әрбір өнер көрсетуі ешкімге артық етпейді. Өкінші орай олар соңғы кездері жолдар болмай келді. Екеуі де белсенділіктен айырылып, бір кездердегі рейтингтегі жоғары орындарынан айырылып қалды. Енді жолды басынан бастаулары қажет. Бұл үшін Алматыдағы бокс кешін таңдауы да дұрыс шығар. Қарсыластары оңтүстік Африка елінің былғары қолғап шеберлері. Мықтылар қатарынан дей алмаймын. Әйткенмен қайтадан рингті сезіну үшін жарап тұр. Батыр араға тура бір жыл салып қайта оралады, ал Садриддин екі жылға жуықтады. Дегенмен жетісайлық жігіттің еншісінде әлі жеңіліс жоқ. Осы жол ол жақсылап бір от алса, чемпиондыққа жетпей тоқтамайтын секілді көрінеді маған. Олай айтуға толық негіз бар. Садриддин сол екі жыл бұрын ғана әлемнің ең үздік жас проспектілер қатарында болған. Оның есімін танымал Эрол Спенстермен бір қатарға қойған болатын әлемдік сарапшылар. Ол шеберлік Ахмедов бойында бар, ешқайда кеткен жоқ. Тек қым түбінде жатқан қылыш аздап тат басып қалған болар. Енді соны қайрап қайта жалтыратса, жауына шабайнақ деп тұр. Ең бастысы, дұрыс көңіл-күй болса жеткілікті. Жібер болған уақытты толықтыру керек Садриддинге. Мухлонга есімді боксшыны Ахмедовтың татындығына ешқандай күмән жоқ. Сосын тұрып қалмай, жаңа жылда өзінің промоушен орналасқан Канадаға кеткен жөн. Я, мен Американы айтып тұрған жоқпын. Канадаға барса промоутер Камил Эстефан оны жай жатқызып қоймас. Қайтадан белсендетеді. Ал ары қарай үздіктерге бағыт алу керек. Чемпион болу үшін шамасы жетеді оның. Мұхит асып алса, барар жеріне бар айнақ деп тұр. Ол жартылай орта салмақта өнер көрсетін. Қазір оның массасы туралы бізде ақпарат жоқ. Сырт қарағанда орта салмақ дивизионына сай келетіндей. Бірақ оның орта салмаққа барғанын қалап отырған жоқпын. Көріп отырғандарыңыздай бұл салмақ қазақтардыка. Оның үстіне қызығы кетіп барады. Бәріне мұнда тек Головкин ғана қызық. Қартайған қазақстандық болмаса тіптен шашылып қалайын деп тұр. WBA чемпионы Жәнібек Әлімханұлы ешкімді қызықтыра алмай жүр. Өзі секілді Америкаға қажет емес бразилиялық Эскева Фалькао болмаса басқа жұлдыздардың барлығы қазір бір саты жоғары кетіп Канеломен шыққысы келеді. Сондықтан Садриддинге жартылай орта салмақта мансабын жалғастырса дұрыс болар еді. Мұнда енді біз көргіміз келетін жекпе-жектер көп. Американдықтар Эрол Спенс, Теренс Кроуфорд, Верджил Орти және Джарон Энистер бар. Одан қалды кубалық Йорденис Угасты да қатарға қосамыз. Ахмедов жаңа леппен келесі жылы топырлатып жоғары рейтингті 3 боксшыны ұта білсе, ата талған жұлдыздар компаниясына барып қосыла алады. Бір сөзбен бағыт айқын мұнда. Ал Батырше, ол да проспектілер қатарында тұрды. Әлде ол атағынан айыруға болмайды. Матиастан ұтылым екен деп салды суға кетіруге бола ма? Басқа да қызықты кездесулерді оған да ұйымдастыруға болады. Бірінші ретте сол Матиаспен реванш іздеп көру керек. Жә, тым жоғарыламай ортан қол, бірақ есімі барларда қаптап жатыр ғой. Өзбектер Батыржан Ахмедов пен Шахрам Гиясов бар. Одан қалды британдық Льюис Ритсон талайы. Ақштық Хосе Рамиресті қосыңыз. Бұл жігіттер әзірге қол жетімді. Сәл рейтингті қуалап жетсе, әрқайсысымен шығуға болады. Ал мұндағы жұлдыздар Теофимо Лопес, Джош Тейлор мен Альберто Пуэло. Райан Гарсия да Батырдың салмағында. Бір сөзбен жігіттеріміздің бойларында қайтадан чемпион боламыз деген амбицияларын ояту керек. Сол кезде бір нәрсе болады. Садриддин Канадаға кетеді ғой. Енді шеберлігін сол жақта шыңдау керек. Дегенмен дұрыс сал табу жағын оған қарастырған жөн. Ал Жүкембаев болса оны тапты. Ол осы сынға Теренс Кроуфордтың залында дайындалды. Енді реті келсе, сол жақта ары қарай да жаттығуды жалғастырса тіптен тамаша болар еді. Мықтымен жүрсең мықты боласың. Ойды түйінге келе, біз бұл екі жігіттің де бойында потенциал барын байқаймыз. Әлі жастарда профиді шулатуға мүмкіндік береді. Ешкім ешкімнен кем емес. Мүмкін аздап әлеуметтік желіде белсенді болуы керек шығар. Сол кезде бұл қазақтарға әлем назарын аударатын болар. Алдағы жекпе-жектерінде бұл жігіттерге мен сәттілік тілеймін. Енді олар қайта атқа қонар болса, ары қарай жауларын еңсермей түспейтін секілді. Сәттілік жігіттер. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.